Ал сәлем, әлем, қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай тамаша соңғы үлгідегі райт стильді үйді сатылымға шығарып тұрмыз. Мінекей, 8 соттық жер телімі, автоматический ворота, навес, соңғы үлгідегі райт стиль, дайын кіріп тұра беретін үй, жарқыраған 2023 жылғы салынған, есігінің алды толық брусчаткамен қапталған, навес, мінекей, мынандай тапчан, терраса. Үйдің ішіне кіреміз. Бағасы келісімді, өте жоғарғы сапада салынған үй. Мінекей, осындай тамаша белоснежный, өте керемет үйіміз. Мінекей, үйдің ішіне кіретін болсақ, кең прихожая. Бұл жерде үйде өте холл да көп, зал да. Мінекей, мынау үлкен, бұл холл бөлмесі, оң жақта бірінші холл, ар жағында екінші холл. Үйді өздеріне арнап салған. Мынау екінші холл, бұл холлдан террасаға шығып кетеміз. Ал мынау ас бөлме. Мінекей, тамаша, өте үлкен отбасыға арналған керемет зәулім сарай үй. Ал мына жерде барбекю зона. Умный дом, все при нем. Далаға шықпаймыз, бәрі үйдің ішінде. Мынау жуынатын осындай бірінші этажға, мынау кухня жағындағы бірінші жуынатын, ар жағында үйге кіргенде және бөлек ванная комната бар. Мінекей, мына жерде қол жуып, ал мына жерде өте үлкен осындай жуынатын тоже сантроп ванная. А мынау тамаша, мінекей, зал бөлмесі. Мінекей, осындай тамаша үй баршаңызға жұғысты болсын. Қарап, өз пікірлеріңізді қалдырып, үй іздеген жандарға жіберіп отырыңыздар. Сауапқа қалып, үй іздеген жандар осындай үйді алып үлгерсін. Ал мынау қазақша бөлме. Кеттік екінші этажға, кеттік екінші этажға. Мінекей, осындай тамаша холл, зал, аппақ белоснежный үйіміз. Ал екінші этажда осындай шағын ғана холл болады и холлдан жатын бөлмелер кеткен. Мынау бірінші жатын бөлмеміз, өзінің встроенный шкафтарымен, өте үлкен панорамный терезелері, встроенный шкаф. Мынау екінші жатын бөлмеміз. Мынау үшінші жатын бөлмеміз. Барлық бөлмеде встроенный шкафтар бар. Мынау тоже шкаф. Мынау екінші этаждың санторабы. Осындай тамаша северо-запад мөлтек ауданынан үйді ұнатып жатқан жандарға толық мәлімет Реал Шымкент парақшасынан ала аласыздар. Баршаңыз осындай үйлі болыңыздар.